Қонаевтың әйелін қорлаған бастықты орнына қойған Заманбек Нұрқаділов. Мен ол кезде Алматы қалалық атқару комитетінің төрағасы Заманбек Нұрқаділовтің кеңесшісі болып қызмет істейтінмін. Зәкең мені шақыртып алып, кешетінде Дінмұхаммед Қонаев ағамыздың ауласындағы жеке Волга автокөлігінің радиосымен магнитофон біреулер ұрлап әкетіпті. Ұрылардың түк таппағандай, енді Қонаевқа тисе бастаған қарашы. Сондықтан сендерге тапсырма. Бір күннің ішінде ол кісіге гараж салып беріңдер деді. Мен Алматы Горстрой құрылыс компаниясының директоры Игорь Мейлграмды ертіп, гараж салатын орынды белгіледік. Апай томай қимылдап, бір түнде гараждың басын қарайттық. Келесі күні Дінмұхаммед Қонаев ағамызға Заманбек Нұрқаділов гараждың кілтін апарып берді. Заманбек ағамыз Димаш Ахметұлына ерекше құрметпен қарайтын. Бір күні Димекеңнің үйіндегі тоңазытқыш істемей қалыпты. Зухра жеңгеміз Казтарго оборудование мекемесінің директоры Хахловқа телефон соғып, тоңазытқышымызды жөндеп бересіздер ме деп өтініш жасапты. Сонда Хахлов, Қонаевтың жұбайы болсаңға дейін, күйеуіңнің дәурені әлде қашан өтіп кеткен. Енді маған Қонаевтан қарапайым үй сыпырушы әлде қайда биіктеп, Зухра Шәріпқызының намысына тиетін, одан өзге де ауыр-ауыр сөздерді айтыпты. Мұны естігенде Нұрқаділов орнынан тұрып кетіп, бөлмесінде ары-бері жүрді де, өзіне тез арада Хахловты алып келуді бұйырды. Аз уақыттан соң бөлмесіне кінәлі мысықтай жалтақ-жалтақ қарумен енген Хахловқа Зәкең, Қонаевтың іскерлігінің арқасында Қазақстанда бой көтерген 40 қаланы айтпай қояйын. Осы Алматы қаласы үшін оның қаншама тер төккен ұмыту азаматтыққа жата ма? Біріншіден, Зухра Шәріпқызының бөспелік, рухсыздық сөзің үшін кешірім сұрайсың. Екіншіден, тоңазытқышын 1 сағаттың ішінде жөндеп бересің. Бұл тапсырма орындалмаса, 2 сағаттан кейін жұмыстан кетесің. Осы екі талаптың қайсын орындайсың деп, Хахловқа тесіле қарағанда, ол біріншісін дейді. Оғаш мінезім үшін Зухра Шәріпқызынан да, сізден де кешірім сұрайым деді, басын төмен иіп. Димекең өзінің кемел басшыға тән парасатымен, ғажап кең белділігімен, және заман ағымынан десемін деп жіберген кейбір кемшіліктермен де қоса ескерілуге, ардақталуға тиісті саяси тұлға екені даусыз. Автор Бауржан Баймуханов, Беймар Ойл компаниясының бас директоры. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.